Так, құрметті ағайындар, бүгін сайлаудың үгіт-насихат жүргізудің соңғы күні болғандықтан барлық әлеуметтік желілерде, WhatsApp-та, YouTube-та барлығында көрсетілді, барлығы таныстырылды, айтылды, түсіндірілді. Енді соңғы күні мынау ағайын жекжаттың арасында өзіміздің соңғы рет бір уточнить етіп, тағы бір мәрте естеріңізге салып қояйық деген ниетпенен жіберіп жатырмын. Ертең сайлауға барған кездеріңізде, міндетті түрде бюллетенді алған кезде, төменгі жағында қараңыздар, комиссия мүшесінің қолы болу шарт, нарада. Комиссия мүшесінің подписі, қойылған қолы. Міндетті түрде соған қараңыздар, бірінші өшірет. Одан кейін кабинаға барасыздар, жандарыңызда әртүрлі ручкаларды алып барыңыздар. Үйден тексеріңіздер, жанып кетпейтін, өшіп кетпейтін, китайский ручкалардан аулақ болыңыздар. Осындай бір-бір ручкадан салып барыңыздар. Жоқ болып жатса, ручкаларыңыз маған звондап сұрауларыңызға болады. Енді кабинаға барғаннан кейін, так, нарда 7 кандидаттың тізімі тұр. Тоқаев, Каратис, Қосанов, ана әйелдің несі, ана, көп қой. Соның ішінде Қосанов үшінші графада тұр. Осы үшінші тұрған Қосановты белгілейміз. Птичка қойып белгілейміз. Қалған графаларға тиіспейміз. Птичка қойып белгілегеннен кейін. Енді кабинаның ішінде кімге дауыс бересіздер, өздеріңіз білесіздер. Құдайдан басқа ол жерде куә жоқ. Сондықтан белгілеп, Қосановты белгілесеңіздер, мінекей Қосановты белгілеп, соның графасында птичканы қойып, арғарай не істейміз? Арғарай, как обычно, бүктейміз. Парақты біреу былай бүктеп салады урнаға, осылай апарып, ал біреу былай ұзынынан бүктеп салады, не былай апарып салады. Ал енді біз Қосановшылдар, Қосановқа дауыс береміз бергендер, біз осылай бір бүктейміз, неге қарақты, осылай. Одан кейін міндетті түрде Қосановқа дауыс берген адам, неге былайынан үш бұрышқа тағы бір бүктесеңіздер, бір бүктеп барып урнаға салсаңыздар, бұл сіздің дауысыңыз Қосановқа есептелді деген сөз. Бұны анау бақылаушылар көріп отыруына қадағалап, және сол бақылаушылар санаққа да қатысады олар дауыс санаған кезде, әрі соған жеңілдік болу үшін, және дауыс барынша ұрланбауы үшін деген бір жоспар. Міне осылай бір бүктеп салу ешқандай қиындығы жоқ. Ортасынан бір бүктегеннен кейін, мына бұрышына қарай бір бүктеп, қарын сындырып, урнаға салсаңыздар, Қосановқа дауыстарыңыз берілді деп есептелінеді.